Армысыздар, бұл Атамекен Бизнес Ченел арнасындағы эксклюзивті сұхбат бағдарламасы. Бүгін біз Қазақстанның шағын және орта бизнесі дамыту жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгінгі біздің қонағымыз Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамының басқарушы директоры, басқарма мүшесі Ғабит Леспеков мырза келіп отыр. Ғабит Әбдімүтәліпұлы, қош келдіңіз. Қош келдік. Әңгімемізді алдымен даму қорының тарихы туралы өрбітсек, жалпы қай кезеңнен бастап жұмыс істей бастадыңыздар? Және менің білуімше 20 жылдан шамасы болып қалды. Атқарған жұмыстарыңыз негізгісі қандай? Даму қорының пайда болу тарихына үңілетін болсақ, бізде бірнеше кезеңді айтуға болады. Негізі біз үкімет жарлығымен 1998 жылы арнайы үкімет үкімімен пайда болған шағын кәсіпкерлікті дамыту қоры ретінде пайда болған болатын. Оның негізгі мақсаты осы Қазақстандағы шағын бизнесті дамытуға байланысты негізгі қор болды ол кезде. Ең алғашқы барысында мынау Европа Азия қайта дамыту банкінің, Европа қайта құруда банкінің осы Қазақстан Республикасына арнайы осы шағын бизнесті дамытуға бөлген қаражатының агенті ретінде негізгі рөлді атқарды бірнеше жыл бұрын. Содан кейін 2002 жылдан бастап ол тікелей қаржыландыру құралдарына ауыса бастады. Яғни арнайы республикалық бюджеттен арнайы қаражаттар бөлініп, жаңағы жеке кәсіпкерлерді немесе шағын кәсіпкерлерді 10% ставкамен тікелей кредит беру жүйесін қалыптастырды. Сол кезде де мынау кепілдендіру жүйесі пайда болды. Микронесиелік жүйелерді дамыту жүйесі де сол уақытта пайда болды. Бірақ ол әрине ол кезеңдегі жұмыста бірталай кәсіпкерлер қаржыландырылды. Кейінгі кезеңде 2007 жылдары жаңа кезең басталды. Осы шағын кәсіпкерлікті дамыту қорының тарихында 2007 жылы біз бұл шағын кәсіпкерлікті дамыту қорының ребрендинг жасауға мәжбүр болдық. Сондықтан да 2007 жылы ол ребрендингтен өтіп даму кәсіпкерлікті дамыту қорының дамыту қоры деген жаңа оның ішінде орта да кәсіпкерлер кіші кәсіпкерлерді кіретіндей мүмкіндік пайда болды. Қаржыландырудың механизмі сіздерде қалай жүргізіледі? Қаржыландырудың механизмі бүгінгі күнде айтатын болсақ, екінші деңгейлі банктер арқылы жүзеге асады. Бірақ бірнеше құрал қолданылады. Біріншіден ол мемлекеттік қаражатты, республикалық бюджеттен бөлінген немесе ұлттық қордан бөлінген қаражатты екінші деңгейлі банкке арнайы орналастыру. Арнайы орналастырудағы негізгі мақсат ол арнайы белгілі бір ставкалармен төмендетілген орналастыру керек, және дәл шағын және орта кәсіпкерлердің белгілі бір салаларына арнайы орналастыру керек. Яғни қайта өңдеу саласына, мысалға ұлттық қордан бөлінген 200 миллиард теңге, ол тек қайта өңдеу саласына бөлінді. Ол қаражат, мысалға, бұл бірінші құрал. Пайыз ерекшеліктер өте жоғары. Мысалы, 6% ставкамен 10 жылға дейінгі берілетін, ұлттық қордан берілетін бұл бағдарлама Нұрлы жол бағдарлама шеңберінде жүзеге асырылды. Қазірдің өзінде бұл қаражат толыққанды игеріліп, шағын осы қайта өңдеу саласын дамытуға өз үлесін қосты деп айтсақ болады. Екінші құрал банктермен жұмыс істеудегі ол кепілдеме беру. Яғни кәсіпкерлер банктерден несие алу кезіндегі өте үлкен проблемалардың бірі қазір олардың жаңа кепілдемен жобаны толық қаржыландыруға кепілдеменің жетіспеушілігі. Бұл бағытта, яғни мемлекет атынан даму қоры біз 50%-дан 85%-ға дейін несиенің кәсіпкердің несиесінің бойынша жауапкершілікті өз мойнымызға банк алдында аламыз. Лизинг алу жағдайында ше? Лизинг алуға келетін болсақ, лизинг алуда лизингтің бір ерекшелігі кәсіпкер үшін бұл қосымша кепілдеме іздеу қажеттігі туындамайды. Яғни сол лизингтік құрал ол өзі кепілдеме ретінде қабылданады. Мұнда негізгі мәселе туындайтын кәсіпкер үшін ставка. Яғни лизингтік бізде компаниялар қазір нарықтық лизинг берудегі ставкалар өте жоғары. Сондықтан көптеген компаниялар, жаңа әсіресе өндіріспен айналысатын кәсіпорындар бұл ставканы көтере алмайды. Бұл ставкалар ол кәсіпорындар үшін жоғары болып саналады. Бүгінгі күнде ең белсенді кәсіпкерлердің ең көп саны шағын және орта бизнесте жұмыс істеп жатқан.
сол оңтүстік Қазақстан облысында шоғырланған. Сондықтан да ол кәсіпкерлер мынау банктің қаражаттарын осы мемлекеттік бағдарламалар бойынша қаражаттарды игеруде де алдыңғы орында тұр. Яғни саны көп болғаннан кейін, яғни қаржының көлемі де көп алады олар. Әрине, екінші деңгейде Алматы қаласы ол. Осы уақытқа дейін, егер 5 жылдық статистикаға келетін болсақ, қанша жобаны қаржыландырдыңыздар, қанша бағдарлама мақұлданды? Мұндай қаржылық көрсеткіштерге келетін болсақ, бізде міне жаңа айтылып кеткендей, мынау даму қорының негізгі бағыттары ол қаржылық көмек көрсету. Екінші бағытымыз ол бейқаржылық көмек көрсету. Қаржылық көмек көрсету бойынша мынау түрлі құралдарымыз бар, жаңа айтылған субсидиялау, кепілдеме беру, екінші деңгейлі банктер арқылы қаржыландыру, микронесиелер, микронесиелік ұйымдар арқылы қаржыландыру, лизингтік компаниялар арқылы қаржыландыру арқылы, мысалға, бүгінгі күнде 32 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектілері нақты мемлекеттік қаржыларға қолын жеткізді. Қаржыландырумен бірге қатар оның қайтарымы да болу керек. Мына несиені қайтару жағы қандай деңгейде болып жатыр? Дұрыс айтасыз, негізі ақшаның алуы бар, қайтуы керек дейді. Оны қайтуы дұрыс болу үшін ол кәсіпкерлік субъектісі арнайы оның сәйкес білім болу керек. Ол бизнес жобаға деген оның ықыласы, жалпы сол бизнес жоспарды жүзеге асыруға деген жай ықыласы ғана емес, сонымен қатар оның құзыреті, сонымен қатар оның сәйкес білімі болу керек. Сенімі болу керек содан кейін, ең негізгі мәселе. Субсидия мәселесіне қайтадан оралсақ, жалпы жылдан жылға бұл мемлекеттік қолдауға бөлінген ақша өсіп келе жатыр ма? Қазір қаншалықты? Субсидияға келетін болсақ, ол жыл сайын өсіп келе жатыр деп айтуға болмайды, бірақ тұрақты түрде жыл сайын сол бір бөлінген қаражат жыл сайын шамалап 27 миллиард теңге бөлініп отыр қазір. Ғабит Әбдімүтәліпұлы, сіздің әңгімеңізге үлкен рахмет, уақыт бөліп бізге сұхбат өткізгеніңізге. Бұл Атамекен бизнес-ченел арнасындағы эксклюзивті сұхбат бағдарламасы болатын. Келесі жүздескенше, сау болыңыздар.